ассалаумағалейкум қадірменді көрермен сізбен бізді жоқтан бар етіп ақыл сана берген аллах тағалаға сансыз мақтаулар мен шүкіршіліктер болсын міне араға апта салып өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз эфирде жұмадағы жүздесу бүгінгі тақырыбымыз жақсылыққа шақыру жамандықтан тыю студиямыздың қонағы исламтанушы бақыт жайсанбек мырза студиямызға қош келдіңіз бәке рахмет енді ә, алғашқы сұрағымыз ә, барлық пайғамбарлардың соның ішінде әсіресе ардақты пайғамбарымыздың алланың оған игілігі мен сәлемі болсын ә, негізгі жер бетіндегі негізгі миссиясы қандай болды бисмиллях альхамдулилля біздің ардақты асыл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның негізгі міндеті алла тағала құран кәрімде былай деп арсалнака біз сені бүкіл әлемге мейірімді етіп жібердік дейді бұл жерде біздің түсінуіміз ә, рисаля деген нәрсе бар яғни пайғамбарымыз саллаллаху алехлмның келуі яғни миссия деп аударылады пайғамбар саллаллаху алейхи келудегі мақсаты ең бірінші нәрсе мейірімділік мейірімділіктің ішіне не кіреді пайғамбар алейхи лату алла тағала жіберген кезде керемет сипаттармен жіберген өйткені алла тағала пайғамбарларын жіберетін кезде ол кісі өзінің қауымы не болған шектен шыққан ет біз білеміз араб қауымы ислам қабылдағанға дейін көп деген күнәлі жасады бірінші ол нәрсе пұтқа табынушылық одан кейін барып қыздарын тірідей көму зинақорлық етек тараған заман арақ ішу және де әйел баласын сыйламайтын бір қоғам болған пайғамбар алейхи салату уасаламды осы қоғамға жіберген кезде алла тағала ескерткен нәрсесі біз сені мейірімді етіп жібердік мына қауым өте қауіпті бұл қауым шектен шығып жатыр бұл қауіп бұл қауымға сенің жақсылыққа шақыруың керек деді яғни осыны сен мейірімділікпен жаса деді және де бұл тек қана мына араб қауымына ғана қатысты нәрсе емес сол кездегі айтып бүкіл әлемге деп жатыр яғни сенің бұл пайғамбарлық жіберудегі мақсатын бұл бүкіл әлемге деп жатыр яғни пайғамбар алейхиааамды осы араб қауымына жіберу арқылы осы араб қауымына ескерту арқылы және де саған құран аяттар түсу арқылы бүкіл адамзатқа қатысты дейді сенің жіберілуің кейін пайғамбар алейхи салату ас осы міндетті мойнына алып расымен де пайғамбар аллм өте мейірімді еді пайғамбарымыздың мейірімділігінде бір шүбә жоқ етін ол кісінің мейірімділігі болмаса ол кісінің ықыласы болмаса шыныменде адамдар қашып кетер еді алла құрани кәрімде айтады Фабима алланың берген мейірімен сен оларға жұмсақ едің дейді енді осыған тоқталайық алғашқы аят біз сені мейірімдетіп жібердік деді екінші нәрсе алланың берген мейірімен сен оларға өте жұмсақ едің дейді яғни yani, сенің жүрегің жүрегіңнің жұмсақтығы неде мына қауымды шектен шыққан қауымды дінімен, ислам дінінің құндылығымен сақтап қалайын деген жұмсақтық дейді аяттың жалғасында айтады егер сенің жүрегің қатты болғанда ашу ыза қорлыққа толғанда олар сенен қашып кетеді дейді міне алла тағала осылай тәрбиелеп жатыр кейін пайғамбар алейхи салау алла тарапынан осы міндеттерді алғаннан кейін не істеді аллах тағала бірінші ескерткен нәрсесі ағайын туысқанды ескерт біз білеміз араб қауымы пұтқа табынды олар пұтқа табынғандығы соншалық содан басқа да үлкен күнәлер жасай бастады енді пайғамбарымыздың негізгі бірінші жақсылыққа шақыру мына бұтқа табынушылықтан адамдарды не қылу аллаға құлшылық қылуға қарай бұру пайғамбар алейхи алату уасалям қағбаның айналасындағы болмаса толып тұрған пұттарды сындырған жоқ пайғамбар саллалахухлам адамзаттың жүрегінде пұттарды сындырды біз осыны түсініп алуымыз керек пайғамбар алейхисалау уасалям оларға дінді насихаттаған кезде жұмсақтықпен насихаттап алланың бірлігіне шақырды біз білеміз пайғамбар саллаллаху алейхи қаншама жыл алланың бірлігіне шақырды ең бірінші жақсылыққа шақыру осыны пайғамбар саллаахм түсіндірді кейін барып намаз ораза парыз болды ең бірінші нәрсе түсінетініміз пайғамбар саллаллаху алалам бұл жердегі нәрсе адамның жүрегіндегі пұтқа табынушылық аллаға серік қосу деген жаман зұлымдық нәрсені алып тастау еді олардың жүрегін иманға яқиынға мөлдір бір аллаға деген махаббатқа толтырғысы келді Пайғамбар салллаху оған жетті пайғамбар Салам оған немен жетті алғашқы аяттағыдай мейірімділігімен жетті енді біз білеміз пайғамбар саллаху енді туысқандарынан бастады туысқандарын бастаған кезде үйіне туысқандарын жинап алып бір кішкентей ғана сүт қойып бір кесе сүт қойып ескерте бастады сол туысқандарының ішінен жақындарынан бірінші хадижа анамыз қабылдады одан кейін барып жаңағы абу бәкірали рал кете берді бірақ қараңыз пайғамбар саллаллаху алейхи ең жақын деген туысқандары бар иә абу жахил абу лахабтар бұлар бұтқа табынушылардың яғни yani мүшірек аллаға серік қошылыардың басында жүрген адамдар еді пайғамбар саллаллаху бұларға көбірек ескерткісі келді бірақ қараңыз да біз бұдан қандай дана аламыз олардың жанағына шектен шыққанына қарамастан менің туысқаным деп шырылдап олардың қасынан қалған емес әсіресе абу толиб ағасын алуға болады ол кісі өлгенге дейін қасында болып алланың бірлігіне шақырды ағатай көкетай алланың бірлігіне келіңіз алла тағаланың ұлықтығына сыйыныңыз сіз алланың бірлігіне куәлік етсеңіз сіз иншалла жәннатқа кіресіз деп уәде етті бірақ өкінішке орай қабылдамай кетті исламды бұл жерден біз не түсінеміз пайғамбар саллаллаху алейхи вассалям бұл жерде ешкім тастап кеткен жоқ пайғамбар салалаху аяғына дейін өзінің міндетін жеткізді аллах тағаланың бұйырғанындай сені мерімдетіп етіп жібердік жақындарына ескерт деген бұйрықты болмысын алды әйтпесе пайғамбар саллалаху өзі бөлек үйде отырып алланың нұрына жанағындай жіберген рахымына ә, жаңағындай айтады ғой малынып рахаттанып отырар еді жоқ пайғамбар саллаллаху түс көрмейтіндей шаршап қоғамын жеткісі келді білеміз таиф сапарына барғанын білеміз пайғамбар саллхлам тайф сапарына бұдан үлкен бір ғибрат алуға болады пайғамбар салалаху алейх салам тайф сапарына барған кезде қауымды алланың бірлігіне шақырды яғни әлі намаз парыз болған жоқ алланың бірлігіне шақырды яғни жүректеріне иман қондырғысы келді сонда сол қауым ол нәрсені қабылдағысы келмей пайғамбар салхалам білеміз иә айтуға да қиын өте жаманда жаман күйде шығарып салды ұрып пайғамбар са қан жоса болып қайтты со пайғамбар саллалаху бақшаның ішіне отырып ағаштың көлегесіне отырған кезде раббысына мұнын айтып дұға қылды сол біз білеміз бірінші нәрсе тау періштесі келіп айтады е мұхаммед сен маған бұйыр мына қауымға тауды қопара салайын деді үстеріне тауды аудара салайын деді бірақ пайғамбар Са саллаллахуалйлмың бірінші ақтап алған нәрсесі осы жерде мейірімді етіп жібердім деген аллах тағаланың аяты дәлел болады менің қауым әлі ештеңке білмейді деп айтты қараңызшы ақтап алып жатыр егер біз сол жерде болсақ мысалы бізді біреу қан жоса етіп шығарып салса бізді ұрып шағса біз не істейміз шағымданатын жерге шағымданып аналардан өшімізді алмай қоймаймыз ғой бірақ пайғамбарымызға сондай алпауыт періште келіп тауды аудара салайын мына қауымды не істейсің дегенде менің қауым әлі ештеңке білмейді мен бұларға әлі жеткіземін дейді да пайғамбар салхусалам бұл жерде өзінің жағдайын ойлап жатқан жоқ пайғамбар салсалам үмметтің жағдайын ойлап отыр одан кейін барып дұғасын жасап болғаннан кейін аддас деген адам келеді бір табақ жүзіммен келеді да сол жерді аралап жүріп ұсынады пайғамбар саллаллаху айхи халін көреді міне жүзім жеп алыңыз дейді пайғамбар салаау алйху жүзімді жейді сол кезде бисмилля деп бастайды екен да қараңыз дағууаты қалай басталып жатыр бисмилля сонда бұл не деген сөз дейді да сонда пайғамбар алейхи салату уасалам айтады мен адам затқа жіберілген соңғы пайғамбармын дейді сонда аддас айтады алланың құдіреті мен сізді іздеп жүрмін ғой деп сол жерде ислам қабылдаған пайғамбар алейхи салату уасалям бұл жерде қараңыз қатты қиналғанына қарамастан өзінің дағуатын бітірген жоқ та бисмилля бисмилля hmm. деді яғни біз бұдан не түсінеміз егерде біз алланың атын атап жүрсек пайғамбар саллаллаху секілді шаршамай пайғамбар саллаллаху х алям секілді дағуатымызды жеткізетін болсақ дағват деген аллаға шақыру алланың дініне шақыру соның ішіндегі бірінші нәрсе аллаға серік қосқызбау ешкімге өйткені аллаға серік қосу бұл бүкіл амалдарды күйдіреді алланың өзі құранда не дейді мен барлық күнәларды кешіремін бірақ маған серік қосқанды еш уақытта кешірмеймін дейді е, яғни біз бұдан не түсінеміз пайғамбар саллаллаху лй бірінші адамдардың жүрегін емдеп мынау намазға оразаға дайындады өйткені оразаны намазды қажылықты зекетті кім үшін жасап жатқандығын түсіндіргісі келді олардың жүрегінде егер аллаға деген иман болғанда ол кісілер не істейтін жаңа еді жаңағы жасап жатқан нәрселерін түсінер ардақты пайғамбарымыздың ә, саллаллаху алейхи уассалам өзінің сөзі бар ғой енді ә. мысалы мен жер бетіне көркем мінезді жаю үшін жіберілдім ә. деген сөз бар яғни ә. осы ең алғашқы жаңағы таратқан дүниесі ең алғашқы адамдарға кәдімгі өзінің көрсеткен жаңағы жақсылығы ол көркем мінезі өнің көркемі жұмсақтығын мейірімділігін көрсету енді біз Қү білеміз күн төбеге шыққан сайын көлеңкені қысқаратынын білеміз сол сияқты мынау жақсылықты таратудың жер бетіне жақсылықты жаюдың жақсылыққа шақырудың хикметі мысалы қандай мысалы ә, ең мұсылмандарға аллах тағаланың бұйырған нәрсесі құран и кәрімде көп жерде бұйырған нәрсесі жақсылыққа шақырыңдар дейді жамандықтан тыйындар дейді яғни алла тағала и кәрімде жекеше түрде жақсылыққа бұйыр жамандықтан тый деп келеді кейбір аяттарда мынау үмметке айтады мына мұсылман үмметіне айтады сіздер ең жақсы шығарылған үмметсіздер дейді біз білеміз бізден алдыңғы көптеген пайғамбарлар өтті олардың үмметтері болды бірақ алла тағала сол үмметтердің ішінен бізді ерекше атайды сіздер ең жақсы үммет болып шығарылыңыздар қандай сипатпенен жақсылыққа шақырып жамандықтан тыюменен дейді яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уаслам айтады ғой әли раиаллау егер сен бір адамды жақсылыққа бастап тура жолға түсіретін болсаң ол саған жер бетінде қызыл түйлерден де артық дейді маңыздылығы да пайғамбар саллаллаху жақсылыққа шақырудың қандай үлкен сауап екенін айтады мәселен не үшін пайғамбар сасалам қызыл түйемен теңеп жатыр өйткені қызыл түйе ол заманда өте құнды болған мәселен бізге мына нәрсені былай жасасаң мұның сауабы осылай болады десе біз содан жаңағы бізге көрсеткен сипаттап берген бізге ұсынып жатқан заттан білеміз, ғой оның қандай құнды екендігін сонда пайғамбар саллаллаху ламның алигер айтып жатқаны жақсылыққа адамды бастасаң соның өзі саған үлкен сауап болады деп қызыл темемен теейді енді жақсылыққа шақырудың бірінші несі біз түсініп алуымыз керек алланың бірлігіне шақыру алланың бірлігіне шақырғаннан кейін ата жақсылық жасау кетеді өйткені аллах тағала бізге құранда ашық қып айтып кеткен одан кейін туған туысқанға жақсылық жасау одан кейін барып ә, көрші қолан жетім жесірлерге одан кейін барып мұқтаж адамдарға садақа беру осы ең үлкен жақсылық екен өйткені мұсылман адам намаз оқып жатса ораза ұстап жатса қажылық жасап жатса зекет беріп жатса соған лайықты сипаты болу керек қой жаңа өзіңіз айтқандай Пайғамбар сахссалам не деді мен көркем мінездерді толықтыру үшін жібердім дейді ең бірінші енді осы жақсылыққа шақыратын кезде сол жақсылыққа шақыруға лайықты болған өзінде мінезі дұрыс болу керек пайғамбар салхм айтқандай енді қараңыз пайғамбарымыз бүйтіп айтады мұсылмандар көп болған заманда жамандық таралып бірақ сол жамандықты жоюға жақсылықты шақыруға мұсылмандар кіріспейтін болса жамандықты таратып жамандықты өшіретін адамды тоқтатайтын болса сіздер сол жамандықтың тараулына бірдей себепші боласыздар дейді қараңыз қандай Құр, керемет хадис яғни біз мына қоғамда не көріп жатырмыз қазір мәселен қазір бізде кең етек алып жатқан харам дүниелер бар иә мысалы күнәлар бар соларды тоқтатудың өзі жақсылыққа шақыр болып саналады сол үшін алла құрани кәрімде айтады сіздердің араларыңыздан сондай бір топ болсын игілікке шақырсын жақсылыққа үндесін жамандықтан тыйсын міне нағыз солар табысқа жетушілер дейді адам баласы табысқа жету үшін осы аллаһ тағаланың бұйрығын орындау керек одан кейін келесі бір хадис келет, пайғамбарымыз айтады жақсылыққа шақырудан шақыратын жамандықтан тыятын адамдар мысалы дейді жеребе тасталған кезде бір бөлегі жоғарыда бір бөлегі төменде отқан қауым секілді дейді төмендегілер жоғарыдағылардан су сұрайды дейді жоғарыдағылар естімейді дейді қанша айқайласа да естімейді дейді кейін төмендегілер су ішу үші үшін қолдарына бата алып жана кемені тесе бастайды дейді кемені тесе бастаған кезде жоғарыдағылар төмендегілерді көріп сендер не істеп жатсыңдар дегенде сендерден су сұрадық қой дейді сендер бермедіңдер дейді сол үшін біз мынаны тесіп жатырмыз дейді сонда пайғамбарымыз айтады әлгі кісілер төмендегілерді уақытында тоқтап қалды дейді тоқтатып қалды дейді егер ті, кемені тескенде олар батып кетер еді дейді сол секілді қазіргі қоғандағы адамдар бізден насихат сұраса жақсылықты ә, үндеуді сұраса жамандықтан қалай тыйылам дегенді сұраса біз бірден насихаттауымыз керек өйткені жақсылыққа шақыру әр мұсылманның басында міндет болып саналады яғни кейде айтады имамдар сіздер неге айтпайсыздар дейді сонда мен айтам, бұған имам ғана қатысты емес әр мұсылманмын деген ақ пен қараны ажыратқан алла тағаланың дінін түсінген әрбір мұсылманға міндет нәрсе мәселен кез келген жерде жүріп бір адам садақаны айтса иә мұқтаждарға садақа беруді бір адам жанағы ә, арақ ішудің қандай харам екендігін айтса бір адам жанағы кенетек арылған жаман сипаттардың жаман екендігін айтса міне сол қоғам түзеледі екен кеме қалай бүтін қалса біздің қоғам солай бүтін қалады мінекей шариғат біздерге осыны міндеттейді бізге көп нәрсе керек емес яғни әр мұсылман өзі түсіндіре алатын өзі білетін тақырыпты та түсіндіретін болса қоғам түзеледі екен енді мынау жақсылыққа шақыру дегенді қазір енді уағыз айту деп түсінетіндер бар yeah. енді түсініп жүрміз енді осы жақсылыққа кімдер шақыра алады мысалы жаңа айтып жатрсыз әрбір мұсылманға ол міндет деп жатырсыз yeah, yeah. Деген мен енді сол жаңағы өзі бес уақыт намаз оқып жүрген ә, кішкене жаңағы шариғаттан хабары бар қазір екінің бірі енді уағыз айтуға тырысамыз ғой енді осы yeah. ә, өз жерде осы бір несі бар ма бір әдебі дейміз ғой енді уағыз айтудың жа, жақсылыққа шақырудың әдептері қандай мысалы әдептері алла Құран кәрімде айтады Раббының жолына яғни жақсылыққа ислам дініне даналықпен шақыр дейді мәселен ә, бір адам дінге ә, мәселен уағызбен шақыра мүмкін өзінің көркем сипатымен шақырады біреуге жымиып қарайды Ә, жылу сыйлайды сөзімен болмаса жаңағындай бір мұңайып жатқан мұсылманның арқасын қағып бұл сынақ уақытша деп кішкене жұбататын болу мүмкін кейде айтады адамдар ә, менің отбасым намазға келе алмай жатыр ә, болмаса бір көкем туралыққа келмей жатыр деген кезде ә, пайғамбар саллаллаху ей мысалы айтады ғой адам баласы жаңағы туралыққа шақыратын кезде қуанту керек дейді да қуанту керек дейді қорқытпау керек дейді мәселен даналық деген кезде біреу на, ә, жақсылыққа келе алмай жатса намазға келміз, жай намаз сыйлап болмаса жаңаы меккеге мединаға умраға апарып деген секілді жақсылықтар жасау керек одан кейін әрбір басшы әрбір басшы деген кезде біз не түсінеміз әрбір отағасы отағасы отбасын айту керек мәселен ә, пайғамбарымыз айтады әрі қайсыларын сұра дейді кім үшін сұра қол астындағыларыңыз үшін дейді яғни бұл тек қана Ә, имамдарға болмаса әрбір мұсылманға қатысты нәрсе дүние емес қой мысалы кез келген адам жақсылыққа шақыра алады сол жақсылық қоғамға пайдасын тигізу керек одан кейін бар жақсы уағызбенен дейді жақсы уағызбенен жақсы уағыз деген кезде көбінде жаңағы кейбір адамдар қорқытып жатады да қорқытып жатады ал бірақ қарасаңыз шариғат ондайға қарсы мәселен қараңызшы дәреттің өзін алып қарайық пайғамбарымыз бүйтіп айтады кімде кім дәрет алса дәретін алып болып Ә, жаңағы калима шахадат дейміз ғой алланың бірлігіне иман келтіріп куәлік келтіріп пайғамбар салаллаху йх слам оның екенін куәлік келтіретін болса ол адамға жәннат уәжіп болады деп сүйіншілеп жіберген да қысқаша ғана хадис біз бұдан не түсінеміз бұл жерде пайғамбар алйхи ам адамдарды дәретке ынталандырып жатыр сол секілді пайғамбарымыз айтады кімде кім намазға тұрса әр Рукуқ жасаған сайын сәжде жасаған сайын оның мойнынан күнәлар түседі деп айтады бұның барлығы пайғамбарымыз қысқаша түсіндірді да және де адам баласы неден арылатындығын түсіндіріп жатыр бұл жақсы уағыз одан кейін барып көркем түрде олармен сөз таластыр дейді мәселен кейбір адамдар астамшылыққа мына эмоцияға беріліп біреумен таласады жоқ сен мына жаққа кіріп кетесің сен тозақ адамсың деп шошытып жатыр олай жасауға болмайды алланың бұйырып жатқан нәрсесі көркем түрде талас дейді көркем түрде таласу деген нәрсе Мұна ақиқатты көркемділікпен жеткізу мәселен сіздің алдыңызға бір адам кеп тұрса сіз ол адамның деңгейіне түспеуіңіз керек өйткені алла сізге даналық берді көркем уағыз түсіндіру берді соларды ұштастырып ана адамға ислам көркем түрде ұсыну керек мәселен қазіргі таңда адамдар жарнама жасаған кезде бір дүниені әдемі ұсынады ғой мынаны алыңызшы мынау сізге осындай ы нәрсе сыйлайды мынау керемет нәрсе деп сыйлайды оның жаман сипатын айтпайды ғой сол секілді біз исламды ұсынатын кезде пайғамбар саллаллахуалйх м секілді дәрет алсаңыз намаз оқысаңыз пайғамбарымыздың қараңызшы соңғы бір айтқан керемет насихаты өз өздеріңізді құрманың жартысымен болса да тозақтан аман алып қалыңыздар дейді мәселен құрманың жартысы адам ойлайды не болады мынау дегенде бұл жерде пайғамбарымыз өздігінен айтып жатқан жоқ алла тағала пайғамбарымызға уақи етті да сен менің айт егер олар осындай құрманың жартысындай нәрсені қоғамға садақа қылса өздерін тозақтан аман ете береді дейді біз иә құрманы таба алмаспыз мәселен біреу алады да тәтті бір нәрсені таратуы мүмкін міне осының өзі адам өзін жәннатқа жетелейтінін көрсетіп тұр да мінекей даналыққа жақсылыққа исламға шақырудың жолы осы деп түсіндіреді бізге ислам бәрекелді енді мынау қандай жағдайда ыыы ә, жамандықтан ашық тыю міндет болады мысалы Құхым қаттырақ айту демекшіміз қандай жағдайда мысалы ә, мәселен егер айтып жатырмын ғой әрбір ә, адам өзінің отбасы үшін сұралады. егер арақ ішіліп қатты мәселен бұл арақтың зияны бар мәселен одан кейін барып ы ә, қоған қоғамға зиян келтіретін мысалы құмар ойын дүниелері бар мысалы бір отбасыда мәселен сондайға ұрынып жатса сол нәрсені жасап жатса пайғамбарымыз не деп айтады егер сіздерден кімде кім жамандық көрсе оны қолмен түзесін дейді бұл қолмен түзеуді енді мұхадис ғалымдар айтады жаңағ хадис зерттейтін ғалымдар басшылар түзете алады дейді яғни басшылар дегенде бір мекеменің басшысы болуы мүмкін біз бұдан бір тікелей түсінетініміз дейді ғалымдар айтады әрбір отбасыдағы адам деп айтады мәселен әке отағасы өзінің отбасы не істеп жатқанын қадағаласа онда бәрі түзелмей ма мысалы қолмен түзет дегенде қолмен тартып алып болмаса бір шара қолданып яғни кеңетек жайылып бара жатқан харам нәрсені көрсе одан кейін барып айтады егер шамаларын жетпесе тілмен түзетіңіздер дейді оның қандай жаман екендігін қандай апатқа апаратындығын дүниеде ақыретте қандай зиян екендігін түсіндірсе дейді егер оған шамасы жетпесе онда жүрекпен дейді да яғни ана адам ананы жасап жатса кішкене жаңағындай жақтырмай қарап сені сенікі дұрыс емес қой деген секілді ана адам қайтқанға дейін бірақ ол дейді да Иманың ең әлсізі дейді қараңыз неге ең хайырлысы қолмен түзету дейді егер біз жаңағы қолмен түзететін болсақ шара қолданатын болсақ сонда қоғамға зиян келетін нәрселер азаяды бірақ бір ғалым айтады адам баласы бір харам дүниені түбегейлі жойып жібермеуі мүмкін дейді бірақ басым көпшілік жоюы мүмкін дейді ал басым көпшілік жойылған кезде аз қалған дүние ол жасалуы аз болады дейді сол үшін біздің қоғамдағы нәрсе бізге осы хадис жеткілікті яғни қолмен деу керек жанағындай шара қолдану керек соны жасалмайтындай одан кейін барып жанағындай тілмен болмаса жүрекпен бізге үш бағыт көрсетіп қойған көрсет осы үш бағыттың біреуін біз таңдауымыз керек сосын енді жаңағы насихат айтудың жақсылыққа шақырудың әдептері жөнінде айтып жатырмыз ғой енді насихат қандай жерлерде негізі айтылу керек мысалы біз мүмкіндігінде мүмкіндігінше қандай жерлерде айтып қалуымыз керекм енді қараңыз қазір ә, әртүрлі сала бар әртүрлі сала бар негізі шариғат ә, ислам дінін қорғайды қоғамның тұтастығын қорғайды және де негізгі бір мамандық адал болу үшін сол жерде айтылатын насихаттар бар мәселен айтады ғой ғалымдар әрбір орында айтылатын сөз болады дейді мәселен әрбір сала әрбір мамандық қоғамға пайда тигізетіндей жаңа шемберді жүретін болса сол жерде мәселен парақорлық жайылып жатса парақорлықтың жойылуына үлесті қосу керек көп жерлерде әлімжеттік деген нәрсе бар осы нәрсені тоқтатудың жолын айту керек өйткені біз оны айтпайтын болсақ тек қана мешітте ғана отырып айтатын болсақ дұрыс емес біз әр мекемеге қатысты тақырыпты та айтатын болсақ өйткені ислам түрлі тақырыпты та зерттейді мәселен ә, жанағы білімнен бастап сауда анаулаушылық түрлі тақырыптар зерттейді сол әр мекемеде қандай нәрсе орын алып со сол нәрсені жойып сол саланың жаңағындай тұншықтырмайтындай сол саланың берекетін келтіретіндей тақырыптарды айтып ішіндегі зиян нәрселерді алып тастайтындай қылып уағыз насихат айту керек ол әрине жаңағындай басшыларға қатысты дүние әрине ол жерде біз айтқанымыздай көп нәрсе түзелмес бірақ дегенмен ол нәрсені айта беру керек біз насихатты жая беруіміз керек мысалы пайғамбарымызға бір сахаба кеп сұрайды ғой маған насихат айтыңызшы дегенде сен ашуланба деп айтады оны пайғамбар салалаххлм қайтадан сұрайды ана кісі сахаба жоқ маған насихат керек дейді сонда айтады сен ашуланба дейді жоқ алланың елшісі маған насихат керек дегенде сен ашуланба дейді пайғамбарымыз ана кісінің мінезіне қарай айтып ватыр да мінезіне қарай ол ашуланшақ еді ол өзін сабырлы ұстамайтын еді сонда пайғамбарымыз оның жаңағы тұла бойына қатысты қылып айтып жатыр ғой сол секілді әр салада әр мекемеде бір күнә жасалмас үшін сол сала дұрыс даму үшін біз тақырыптарды дұрыс айтуымыз керек әрине қазір мешіттерде айтып жатырмыз мысалы бір жұма жеткіліксіз бір жұмадағы жарты сағат жеткіліксіз біз мысалы шаммен і құптанның ортасын айтамыз ол жерде жамағат аз сол үшін әр жерде әр мекемеде жақсы жағынан жайылу керек өйткені шариғат тек намазға ғана бұйырмайды ғой мәселен шариғат неге бұйырады жаңағы біреудің ақысына кірме дейді мұсылман бауырға үш күннен артық ренжіме дейді ыыы жымиып жүр дейді тек сақтама дейді бір бірлеріңді де андымаңдар дейді қазір көп қоғамдағы андушылық пайда болды бір бірін андийды бір бірін мансабынан құлату үшін бір бірін жаңағындай ііі ә, көре алмайды а шариғат бұл нәрседен не қылады тыяды бұны жасама дейді Мәселе, мен алдында бір керемет хадис оқыдым кімде кім бауырының айыбын іздейтін болса бұл бәк, бүкіл салаға қатысты бүкіл салаға қатысты кім өзінің бауырын айыбын іздеп оны ашықтан ашық жариялайтын болса және де оны тоқтай, тоқтатпайтын болса алла тағала ол адамның масқарасын отпасын алдына шығарады дейді ал алла құранда не дейді уәлә бір дейді ал пайғамбарымыздың негізгі бізге қойған қағидасы не істеді пайғамбарымыз ең бірінші білеміз иә меккеден медина келген кезде сахабаларды бауырластырды ғой яғни біз қоғамды бауырмашылыққа үйретуіміз керек осы нәрсе жетіспейді бөлінуден сақтауымыз керек мәселен қарасаңыз абдурахман ауф мухаджир ә, мүшректердің зорлық зомбылығын көріп мединаға келеді сонда абдулла деген сахабамен бауырластырады ғой сонда абдулланы қараңызшы айтады мен дейді да өте бай адаммын дейді менің дүниемнің жартысын ал дейді да сонда абдурахман ауф бұл жерде біз мынандай нәрсені түсінуіміз керек абдулла абдурахман ауфқа инвестиция жасап жатыр да сен зорлық зомбылық көріп келдің сен қиналып келдің мен дүниемнің жартысын ал да өміріңді сүре бер деді ғой бірақ абдурахман ауф не деді алла сенің дүниеңе берекет берсін маған базар жақты көрсет деп айтты да мінекей пайғамбарымыздың меккеден медина келген кезде бірінші жасаған нәрсе бауырластықды бізде қоғамда бауырмашылықты үйретуіміз керек өйткені алла не дейді иман келтіргендер бауырлар дейді ғой осы бауырмашылық арқылы дін жақсы таралады әйтпесе жаңағындай бір бірлерін аңду көре алмау жаңағы біреу бір мансапқа жетіп жатса мынау кеше ғана келген еді бұған дүние қайдан келе қалды деген көре алмаушылық осыны жоюымыз керек та бізге мінекей ислам бізге осы нәрсені дәріптейді қазір біздің қоғамда кене тек тарап дүние осы да бөліну болмаса жаңағындай бір мамандық иесін жаңағы жамандау кейін мен айтам, қазір көп күнәнің барлығы тілден кетіп жатыр тілден енді айтып кететін насихат біздің қазір қоғамда мына әлеуметтік желіде бүкіл мамандықтарды жала жауып жатқан бір өте бір мұсылманға сай емес дүние жүріп жатыр бәленше мамандықтың барлығы осылай деп айтады ғой енді құдіретті алла тағала құранда барлық құлдарына топырақ шашпайды да барлық қол, құлдарына қатысты қылып айтпайды айтады сендер аз шүкір етесіңдер сендердің кейбіреулерін, көпшіліктерін, аздарын дейді барлықтарын деп айтпайды ал біздің қоғамдағы болатқан проблема неде бүкіліне топырақ шашады да ал енді құдай сақтасын бес саусақ бірдей емес әлгі бүкілінің күнәсін ертең ол қияметте көтер алмайды біз осыдан сақтауымыз керек қоғамды сонда құдай тағала егер бүкіл құлдарына қатысты қылып сөйлемесе біздің қандай хақымыз бар сол үшін жа жамандықты тыю жақсылыққа шақыру әрине ол адамның өзіне де байланысты және де пайғамбарымыз айтқандай кім өзінің тіліне еге болса мен оған жәннатты кепілдік етемін дейді да ата аналарымыз бар үлкендер бар соларға ақыл айтудың несі әдебі қандай болу керек оларға біз қандай әрекет жасауымыз керек мысалы ә, өте әдемі сұрақ а алла разы болсын ә, құдай тағала құранда да бұйырады ғой әке шешеңе уф деп айтпа дейді сонда ғалымдар айтады да бұл уфтың ішіне не кіреді өйткені ә, түрлі мәселелер кіреді дейді соның ішіндегі дүние мәселен қазақта да әдемі сөз бар ғой әке шешең жынды болса байлап бақ дейді ислам бұл дүниенің бәрін зерттеп келген сонда айтады уф деп айтпа оларды жазғырма бетінен қақпа дейді олармен дүниеде жақсы тұрғыда дос бол дейді қараңыз осы үш сипат жүру керек мәселен әрбір адам әке шешесіне дінді түсіндіретін кезде даналықпен келу керек мәселен мен көп жерде айтам, әке шешеңіз сізді нау, намаз оқымағанға дейін қандай кейіпте көрсе сіз намазға келген кезде 180 сексен градусқа өзгеруіңіз керек 180 градусқа өзгерген кезде әкешеңіз мынандай тұжырым жасау керек та сені осындай керемет сипатқа өзгерткен не деп мәселен жаңағы ата анасына құрметі жоқ еді ғой мәселен кейбір адамдарын бар ислам жаңа айтқанымыздай құдайға құлшылық қылғаннан кейін әке екінші орынға қояды да сонда абдулла масқұт айтады алла тағала осы өзіне құлшылық қылуменен әке шешеге жақсылық қылуды бірегей қылып қойды егер адам баласы әке шешесіне жақсылық жасамаса онда ол аллаға құлшылық қылғаны бір тиын дейді қараңыз жақсылық қылмаса құлшылық құлшылығы бір тиын дейді байланысты қараңыз енді әке шешеге жақсылық жасау деген нәрсе әке шеше бізден көп дүние күтпейді екен оған бәленбай нәрсе алып берейін десеңде жоқ балам сен маған күліп жүр сен мені разы қылып жүр маған сол жетеді деп айтады да әке көп нәрсе керек емес әке шеге деген жақсылық дейді оларды даналыққа бастау өйткені расымен де кейбір адамдардың ата аналары білеміз иә жылдық жаңағы заманды көрді құдайсыздықты көрді әртүрлі замандарды көрді сол соны ескере отырып пайғамбар саллалахуаламға ораламыз ғой даналықпен мейірімділікпен жаңағы сіздің намаздағы тұрған келбетіңіз соған дейінгі сипатыңызды өзгертіп жіберу керек қой саф тазадай қылып жіберу керек қасынан табылып әкетайым анашым не жейсіздер қайда апарайын қандай қызметте болайын осы ғана өйткені көп адамдар намазға бас салады да намазға бас салады мен айтамын намазға әкелетін нәрсе сипат емес па мәселен анау намаз оқып жүріп бірақ сипаты басқаша болса онымен сәйкес келмейді да оның намазы құр босқа болып ал дұрыс сипатта намазын бастап әке бұрынғыдан қарағанда керемет мәміледе болса сол нәрсены бастауы мүмкін бірақ иә әрине уақыт керек ол бірден болмайды оны емдейді мәселен адамда бір ііі ә, дерт болса ауру болса бірден емделмейді ғой жайлап жайлап дәрумендермен емделеді бұл жақсы мінез сипат жақсы уағыз ол дәрумен болу керек жылу сыйлап мен сіздерді көргім келді жаңағындай сіздермен әңгімелескім келді деп уақытын бөліп отырса міне сол кезде ата жақсылыққа бастайды одан кейінгі нәрсе егер жаңағы кейбір ата ана ол сипатты да түсінбейтін болса ол сипатқа жаңағы көнбейтін болса абу хурайра радиаллаху анхудың өмірі бізге үлгі өнеге абу хурайра радиаллаху анхудың анасы исламда емес еді пұтқа табынатын еді сонда абу хурайра радиаллаху анху пайғамбарымыздан көп хадис жинаған үнемі қасына баратын кішкентайынан хадис жинаған сонда анасы айтады абу хурайра сен қай жаққа кетіп бара жатсың дейді менпайғамбар саласаламға кетіп бара жаты сол кезде ауыр ауыр сөздерді айтып жібереді екен ол өтірік деген секілді сонда көзіне жас алып пайғамбар салсам қасына барған кезде айтады иә алланың елшісі анам осындай ауыр сөздер айтты дейді сонда қараңыз сіз асыл пайғамбарсыз сіздің дұғаңыз қабыл бірге дұға қылайықшы дейді сонда дұға қылады екеуі бір уақыт өте келе үйіне барады бір екі үш күн өткеннен үйіне барады сол кезде жаңағы үйіне келсе есік жабулы тұр екен анасы ар жағынан айтады абу хараа тұра тұр мен қазір шығамын дейді сөйтіп біраз уақытта шыққанда қараса жанаға анасының жаңағы су тамып тұр дейді да шашынан сол кезде анашым неге ұзақ уақыт ашпадыңыз дегенде мен исламға келіп ғұсыл қабылдадым деп айтады екен да қараңыз яғни yani, көмектесетін нәрсе бірінші дұрыс насихат ол насихат әрине уағызбен дедік болмаса көркем мінезбен адам өзгеру керек ал екінші нәрсе дұға екен біз дұға қылатын болсақ дұға қызметін жасайды екен мәселен ә, бір ә, бауырым бар еді меккеге барған кезде айтады менің бір, бір уайымым бар дейді да маған ештеңе ке керек емес дейді мен кедей болып өте берейін дейді Мен әке шешем маңдайын сәждеге қойып менімен бірге намазда тұрса деген бір арманым дейді сөйтіп жаңағы дұға қылды аллаға шүкір бір кездесіп тұрамыз сөйлесіп тұрамыз сол кезде қарасаңыз дұғаның нәтижесі жаңағы қуанады да әке жайлап жайлап жатыр мен умраға барайықшы деп жатыр дейді қараңыз оны жеткізудің жолы көп мысалы кейде мен осы адамдарды умра қажылық апарып жүремін ғой көп уақыттан бері сол мына намаз оқымайтын кісілер келеді ғой иә мысалы меккеге бару үшін намаз оқу шарт емес мәселен біз айтамыз ғой ораза ұстайтын кезде оразаның шартына намаз оқу кірмейді ғой сол сияқлты меккеге барған кезде де намаз оқу шартқа кірмейді ең басты нәрсе мұсылман болса болды алланың бірлігіне иман келтіріп пайғамбар саллсалам оның елсі екеніне иман келтірсе болды сол кезде барған кісілер қағбаны көрген кезде бүкіл мұсылмандармен намазға тұрған кезде не істейді ол кісі бірден бастап кетеді сол кезде мен айтамын да ол кісілерге қараңыздаршы деймін да алланың мейірімін қаншама адам 15 жылдан намаз оқып жүрген адамдарды білем, әлі сәжде мынау ә, несінен жүктемесінен қарап қағбаны деп жүр ал сізді аллах тағала алып келді намазсыз алып кеп қағбаны алдына қойп қойды деймін да одан асқан қандай бақыт керек деген кезде сол жердегі бес уақыт намаз оқышылармен басқа істейтін жұмысы жоқ тек қана намаз оқиды ғой тек тамақ ішеді уағыз содан әселеніп кетеді яғни сол жаққа дейін апарса да болады мысалы қазір аллаға шүкір кезінде құнанбай аталарымыз төрт айлық жүрген жол қазір қарасаңыз қазақстанда таң намазын оқисыз түскі намазды мекке мединада оқисыз сол жол арқылы да әкелуге болады иншалла жалпы мынау ағайынға насихат айтудың бір әдебі қандай мысалы ағайын әдетте бір сөзді қабылдай бермейді ғой сол сөзің өтімді болу үшін сөзің жүректерге жету үшін біз қандай амал жасауымыз керек пайғамбарымызды са мысал келтірдік қой басында туысқандарын жинаған кезде ортаға бір кесе сүт қойып дінге шақырған сол секілді туысқанның басын үнемі жинап тұру керек жақсы дастарханда әдемі дастарханда өйткені пайғамбарымыздан сұраған екен да бір сахаба исламда қандай жақсы амал жақсы дегенде тамақ бер деп айтады екен да өйткені шынымен адам азық іздейді кейде егер мына дастарханы берекелі болып сол жерде насихат жүрсе сол жерде көркемділік жүрсе ол насихат өтеді мінекей пайғамбарымыздың көрсетіп кеткен үлгісі осы кейін барып туысқанмен байланыста бола беру керек мәселен кейбіреу қазір туысқандар байланыста емес қой керісінше жаңағы намазхан адам байланыста болып көбінесе үйіне шақырып қасынан табылып қандай да бір шаруалар жасаса да қасынан табылып қиналып кезде ол бірінші қасынан табылып жүретін болса осы нәрсенің өзі қатты әсер етеді мәселен осы маған келе береді осыған не үйретіп жатыр дегенде ана адам сол жерде мінекей маған үйретіп жатқан осы дін өйткені mm -hmm. пайғамбарымыз не дейді туысқаннан байланыс үзбеген адам ұзақ өмір сүреді оған алақ көп рызық береді дейді не үшін айтып жатыр өйткені туысқанды тастап кетуге болмайды бұл жердегі алатын нәрсе туысқанның басын жинап даналық қылып бір соның басында жүру керек та сонда адамдар ана үлгі қылады осы істің басында жүреді осы деп үлгі алып соның артынан ереді яғни енді сөзіңді өткізу үшін оған оған дейін де өткізіп қойған дүниелерің бол иә енді кәдімгі пендешілікпен ойлаған кезде де осындай дүниелер болу керек енді соңғы сұрағымыз жақсылыққа шақырып ыыы ә, жамандықтан тыймау жақсылыққа жақсылыққа шақырмау жамандықтан тыймау бұл күнә бола ма жалпы күнә болады алла құранда айтады ғой ә, егер сендер жақсылыққа шақырмасаңдар жамандықтан тыймасаңдар алланың азабы қатты дейді неге өйткені бір адам бұл жерде алла тағала біздің жағдайымыз ойлап тұрған жоқ ана жамандыққа барып жатқан адам жағдайын ойлап тұр яғни біз өзіміз туралыққа келіп алдық та бір адам жамандық жасап жүрсе ей жасай берсін деп көздерін жұмбаңдар дейді көмектесіңдер дейді әйтпесе сендерге азабым қатты дейді қараңызшы бұл жерде әлгі адамның жағдайын ойлап тұр ғой адасып жатқан адам аллах тағала оған мейірімді да егер ол сол мезетте жаңаы харам нәрсесін тоқтатып жаңа насихатқа құлақ асып туралыққа келетін болса алланың мейірімі болады да осы жерде алла тағала бізді ескертіп жатыр мәселен жанаға басындағы айтып атқанымыздай егер бір қоғамда бір адам жамандық жасап жақсы жайсандар сол жамандықтың таралуына кедергі болмайтын болса олар күнәда бірдей болады да азапқа ұшырап кетуі мүмкін дейді сол үшін жақсы жайсандар өте көп қазір әлгі адамды ортаға алып сол жамандығын тоқтатуға бел буу керек та әйтпесе көз жұмып қалатын болсақ алла тағала бұл жерде біздің жағдайымыздың қиын екендігін айтып жатыр бәрекелді бақыт бауырым енді алла ә, разы болсын сізге бүгінгі әңгімеңіз үшін үлкен өзіміздің алғысымызды айтамыз алла ісіңізге береке берсін алла разы болсын сізге алла разы болсын ә, құрметті көрермен осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті бүгін студиямызда қонақта болған ислам танушы бақыт жайсанбек мырза келесі жұмада